Ассаляму алейкум, көрермендер, осы видеоға лайк, подписаться басу сұраймын. Жалпы, біз настройкаға кіріп, болашақтамнан жасақ бойыңыз, вдруг iCloud-ыңызды ұмытып қалсаңыз, паролыңызды ұмытып қалсаңыз, бұл сізге керек болады, е. Так, настройкаға кіремізде, біз мынаған кіреміз, е. Яғни, iCloud-ың үстіне басамыз. Одан кейін бізде вход и безопасность деген бар, міне. Вход и безопасность-қа кіреміз. Одан кейін контакты для восстановления деген күшті нәрсе ол. Ол банағыдай сіз мысалы пароліңіз ұмытып қалғанда банағыдай сол адамның контактысын указать етсеңіз, яғни ол сізге 6 цифрлық кодты айтады, болды, сіз солай восстановить етуге болады. Контакт для восстановления. Доверять ететін адамға, ол жасы 13-тен жоғары болу керек. Звандап немесе енді таныс адамыңыз указать еткеннен кейін білесіз ғой. Apple сізге көмектеспейді, егер пароліңіз ұмытып қалсаңыз, сондықтан доверенный адамға сондай бір функция создать етті. Добавить контакт для восстановления басамын міне. Мына жерде Face ID-мен кіресіздер. Так, менде Face ID. Одан кейін міне, мен оған дейін предложка жібергенмін, отменить еттім. Так, плюс басамыз, мына жерде плюс. Тек қана iPhone-ы барлар, iPad барлар және MacBook барларға тек запрос жіберіледі. Кез келген номерге запрос жібере алмайсыз. Оның телефоны iPhone, iPad, MacBook болу керек, иә. Может, iMac-та да болар. Мен Apple компаниясының техникасы болу керек қой. Так, мына жерде мен кім таңдаймын? Досым. Назначить етемін. Көрдіңіздер ме? Мен айфон ұстап жүр деп ойлайсың ба? Айфон ұстап жүр деп ойлайсың ба? Походу, жақында айфон алды. Походу, настройка жасамаған ғой соған қарағанда. Жақсы керек. Значит, басам. Сообщение дұрыстап жүруге болады. Оған осындай не келеді, уведомление, хочу назначить для восстановления доступа, вам личные и вернуть то себе, отправить пасами. Да, болды, готов пасам. Так, болды, біз енді жібердік, енді ол адам запросты қабылдау керек, енді паролін ұмытып қалған жағдайда мен банағыдай оған звондап, осындай пароль ұмытып қалдым деп, одан бана 6 цифрлы код алып, осылай восстановить ете аламын. Егер отмена жасағымыз келсе, үстіне басып, номер үстіне басып, отмена жасай аламын. Біліп жүремге жазылып, лайк басуды сұраймын.